Хабарымызды жалғастырамыз. Астанадағы Еркемай балабақшасында 5 темше ойыннан өңір аралық турнир өтті. Оған елдің солтүстік аймақтарынан 30-ға жуық бүлдіршін мен ата-ана қатысып, өзара мықтыны анықтады. Бөбекжайға барып, көне ойындарымыздың ережесімен танысып келген тілшіміздер қатысын. Бестемше 4000 жылдық тарихы бар төл ойынымыз. Математикалық қабілет пен тың стратегияны қажет етеді. Қазір бұл сайыс түрі балабақшаларда тәрбиеленушілердің ойлау қабілетін, ой жүйріктігін дамытудың құралы ретінде қолданылады. Бұл жолы солтүстіктен келген бүлдіршіндер өзара мықтыны анықтады. Астана қаласы 67-ші Шұғыла балабақшасында Айбай Арлан Гран-при. Солтүстік Қазақстан, Ақмола облысы, Қарағанды облысы және Астана қаласынан 27 тәрбиеленуші 5-6 жасар балалар келіп, бүгін жарысып отыр. Бестемше ойнаған балалар болашақта басқа да үлкен зияткерлік ойындарды ойнап, мысалы тоғызмалақ ойнап, болашақ көшпенділер ойындарының осы жерден ойыншылар шығуы мүмкін. Бестемше сөзі 5-5-тен деген мағынаны білдіреді. Яғни 5 құмалақты тақтайшаның ойығына салу арқылы ойналады. Қалыбы қарапайым болғанымен тұтас тактикаға құрылған ойын дерсіз. Ереже бойынша бұл сайыс түріне 5 жастан асқан балалар мен ересектер қатыса алады. Бүгінде балабақша тәрбиеленушілермен қатар олардың ата-ана барда бақ сынады. Баласына үйретем деп әке мен шеше, ата мен әже үйренетін ойын. Бұл біздің кәдімгі миымызды дамытатын, логикамызды дамытатын, ата бабаларымыздың бәрін мықты, шесінен шешен, шесінен көсем, кез келген нәрсенің парасатты ақылды шешу үшін оның миы даму керек, жаны даму керек, жаны тынышталу керек. Міне сондай бір керемет ұлттық ойын. Қазір қазақ халқының ұлттық ойыны Түркия, Чехия, Румыния, Ресей, Өзбекстан, Қытай мемлекеттерінде де кең танылған. Бірнеше жылдан бері әлемдік байрақты бәсекелерде тұрақты ұйымдастырылып келеді. Шерне Жалғасбекұлы, Мадияр Қындыбаев, 24 KZ.